Ол үшінші сыныптан бастап қолына қылқаламын ұстады. Содан бері қаламынан бір сәт болсын қол үзбет. Әуесқойлықпен түрлі бейнелерді салды әуел баста, батырлардың ауыл көріністерін. Ол таулы өңірде өмірге келді. Туған жерін табиғатын суреттеуді, қанық бояулармен бүкіл сұлулығын әлемге көрсетуді мақсат тұтты. Бүгінде мақсатына жетті, өйткені ол бүгінде Жұмат Шайын атындағы Академиялық қазақ драма театрында 30 жылдан астам суретші болып қызмет жасауда. Ол табиғаттың бүкіл түстерін жақсы көреді, ал оның мінезі сабырлы бір қалыпты. Таудың баласы Қалтөре Жұмақұлов. Қалтөре қарапайым шаруа отбасында өмірге келген. Әкесі Дүйсенбай шахтада көмір қазып, кенші болып, нәпақасын тауып перзенттерін бақты. Ал анасы ұл қызын тәрбиелеп, үй шаруасымен айналысты. Қалтөре Дүйсенбай мен Назымның ортаншысы еді. Үлкені Қырықбай. Дәл осы Қырықбай Қалтөренің өнер жолына келуіне себепкер, жол сілтеушісі. Жан мектепте қызығушылық болды ғой, сол қызығушылық болған кезде мен 9-шы сыныпта оқып жүрген. Сол кезде өзіміздің осы Шымкент қаласында көркем сурет училищесі ашылды. Оған оны мен үлкен ағам газеттен хабарландыру алып кеп, мынау нәрсе саған керек, сен осы оқу ақыр болсың, өнерсе осы сурет салуға, өнерге қызығып жүрсің, саған осы оқу түсу керек шығар деп маған берді. Одан кейін мен ағамның ақылын құп алдым да, өзім негізінде ол кезде училищеге 8-ді бітіріп түсетін. Мен 9-ды бітіріп қойғам, сонда да оқуымды қалдырып, сол сурет колледжіне түстім. Осылайша Қалтөре арманын арқалап шырайлы Шымқалаға келді. Әбілхан Қастеев атындағы көркем сурет училищесіне түседі. Бейнелеу пәнінің мұғалімі мамандығы бойынша білімін тәмамдайды. Бірақ тағдыр оны мектепке мұғалімдікке емес, театрға алып келді. Алланың қалауы солай болу керек. Жетісайға барып, театрға кіріп, театр суретшісі болып кеттім. Соны театрға ғашық болды. Міне бүгінгі таңға шейін сол театрдан жұмыс істеп келемін. Мен негізі Қалтөре Жұмақұлова ғана шығармашылық бірлестікте еңбек етіп танысып келе жатқаныма сонау 96 жылдан бері білдім. Ол кісінің осы Жұмат Шайын атындағы Академиялық қазақ драма театрында еңбек етіп келе жатқанына 36 жыл болды. Қарап тұрсаңыз, бір ғұмыр. 36 жыл бойы осы Академиялық драма театрдың ыстығына күйіп, суығына тоңып, шығармашылық кезеңін бәрін басынан кешіп келе жатыр. 36 жыл сахнада еңбек ету деген сөз, жылына кем дегенде 5 қойылым қойылатын болса, есептей беріңіз. Қанша спектакльдік қойылымдардың сахналық шешімі. Оған қоса ол әр қойылымның өзінің костюмдері болады. Қолынан қаншама дүние шықты деген сөз. Маған Қалтөре ағаның ең ұнайтыны, ол кісінің сабырмен, асықпай, әр нәрсені пайымдап, тереңнен ойлайтын, алқымды ойлайтын. Бүгінде мысалы, мен мақтанышпен айта аламын, Қазақстанда белгілі тілге тиек етерлік санаулы ғана сахна суретшісі болса, сценограф дейміз ғой, соның бірі біздің Қалтөре Жұмақұлова ағамыз. Ол кісінің тарихи тақырыптармен қоса заманауи дүниелерге жасаған сахналық шешімдері ұтымды шығады. Жинақы. Мәселен, біз әдетте бір адаммен кездескен кезде соның жүзіне қараймыз дағы, оның ерні, мұрны, көзінің қарасын қараймыз дағы, бет келбетіне қарап, ажарына қарап, оны біз ішкі жан дүниесін, мінезін іштей пайымдаймыз. Мынау ондай екен, мынандай екен мінезін.
ол дегене біз ішкі түйсігімізбен соны пайымдағанымыз секілді сахнада перде ашылған кезде декорацияның қалай ілінген декорация мен осы сахнада тұрған шешімге қарап көрермен уақиғаның барысы не жайында болатынын ақпар алады, мағлұмат алады. Ол сахнадағы сахналық шешім режиссердің ойына демеу беретін, режиссердің айтқысы келген ойын көрерменге үнсіз жеткізетін қызыл тілдеуге болады. Өйткені сахналық шешім көп жағдайда қойылым тағдырын шешіп еді. Ондай жағдайлар өте көп. Актердің келген костюмі, сахналық шешімі һәм актердің ойынымен астарласып, үндесіп, жымын білдірмей жымдасып жатқан кезде режиссердің айтпақ ойы дөңгіреніп шыға келді. Мен айтар едім, 50-50 шешім. Сахналық суретшінің шешімі ол сахнаның бір тағамы деуге болады, мықты бір тағамы. Өйткені оның шешкен шешімінің идеясы көп жағдайда кейбір жетпей жатқан нәрселерді жатыстырып жібереді. Бірінші біз жұмыс бастамас үшін шығармамен танысамыз. Шығарманың зерттейміз оны, авторын зерттейміз. Кім жазған, ол адамның жалпы өмірбаяны, ол шығарма не үшін жазды екен, ол не себепті ол шығармаға барды екен, нені толғандырды екен. Соның бәрін зерттей келе, себебі біз ол шығарманы адам жазғанда ол бір ой толғаныстан, бір өзім айтайын деген ой болады, сол нәрсені айтады ғой. Соны біз түпкі ойын авторын білу үшін автордың өзінен бастап зерттейміз. Автор кім болды, ол нәрсеге көзқарасы қандай, одан кейін ол шығармасын зерттейміз. Шығарманы зерттеп келе, ол шығармамен не айтқысы керек, түпкі ойын табуға тырысамыз. Түпкі ойын тапқаннан кейін біз оның сахналық бейнесін жасауға тырысамыз. Бұл қойылымдарда бір басқа суретшілерден ерекшелігі, біз қойылымдағы біздің жасаған бейнеміз ол өзгеріп тұрады қойылымның басынан аяғына шейін. Сондықтан ол бір кейіпте болмайды, жасаған бейнеміз немесе салған суретіміз ол спектакль бойында тұтастай өзгеріп тұруы мүмкін. Сахнада қойылған заттар өз кейпін өзгертуі мүмкін, өзінің орналасқан жайын өзгертуі мүмкін, түс бейнесін өзгертуі мүмкін. Ол сахнада әртістермен бірге әрекетке де түсуі мүмкін. Сондықтан сахна суретшісі немесе қазіргі заманда суретшілерді синограф дейді. Ол синографтардың ерекшеліктері басқа суретшілердің осындай. Одан кейін тек қана қалам қағаз бояуды ғана меңгермейді, бұл жерде көптеген нәрсені меңгеру. Сахна техникасы бар, жарық беру бар сахнада. Одан кейін мынау киім дизайны бар, жалпы құрылысшы да болу керек сахнада. Жаңағы ойлап тапқан дүниеңізді іске асыру үшін ол құрылысшылық мамандықта кішкене меңгерген артықшылық етпейді. Қазір мен жасап жатқан мынау нәрсем біздің өзіміздің Төлеби бабамызға арналған Марқабат Байғұт пен Шойбек Орынбектің Қарлығаш Өлі Төлеби деген қойылымына арналған сахналық безендірудің бір жобасы, ізденістерінің біреуі. Бұны мен жалпы қазір қарасаңыз мына жерде 3000-дай деталь тұр, бұны біздің 300 деп алып жатырмын. Біздің осы ата-бабаларымыздың, билеріміз Төлеби, Айтеке, Қазыбек бидің жалпы жасаған еңбектері, жұмыстар немесе әрекеттері өмірі осы 300-ді қазақ халқын біріктіру мақсатында. Сол мен мынау тапқан нәрсем осы 3 оқ әртүрлі қойылым барысында әртүрлі көріністерде әртүрлі ойнайды. Кейде бұлайынан бәрі бірігіп бір киіз үйдің жобасын береді бұлайынан көріністі. Кейде жаңағы 300-дің арасында бір кикілжің басқа нәрселер болып жатқан кезде 3-3 жаққа қарай кетіп жатады. Осында әрекетке артистің сахнадағы образ жасауына бұл декорация жәрдем етеді. Сонымен қазіргі нәрседе осы қағаз жүнді сызған нәрсемді макеттер жасап тексеріп көріп жатым. Себебі бұл сахнаға шыққан кезде оны өзгерту немесе басқаша істеу қиын болып қалады. Сондықтан мен қазір сахнада макет жүзінде істеп, соны өзім жаңа картина бойынша ойнап көріп, с
мен оны режиссерға түсіндіріп, режиссерменен ары қарай дамытып, сонымен бекітеміз, көркемдік кеңеске өткіземіз. Көркемдік кеңеске өткеннен кейін бұл жұмысқа беріледі цехтарға. Осындай театр суретшісінің негізгі жұмысының бағыты, жұмысының реті осындай болып келеді. Театр дейтін жұмбақ әлемге бар болмысымен еніп кеткен қалтөре күндіз түні ой үстінде ізденісте жүреді. Жүргізуші ол өзінің жұмысы біткеннен кейін үйіне келеді де ұмытып кетеді. Біз театрдағы жаңа шығармашылық жұмыс болғаннан кейін театрдағы болмай жатқан немесе жаңа пьесаны оқып, оның бір көркемдік бейнесін іздеп таба алмай жатасыз. Азынан кешке шейін театрда отырған кезде, ізденген кезіңізде басыңызға немесе ойыңызға ештеңе келмеуі мүмкін де. Үйге барып тамақ ішіп отырғанда немесе жатар алдында ұйықтап жатқанда ма түсіңізге еніп жатады. Оны алып кабинетіңізге тасып кете алмайсыз да. Сондықтан осы бағытта айтқан едім, біз 24 сағат бойы жұмыс істейміз. Кейде пьесаны бір оқығанда табылып жатады, кейде айлап таба алмай жатады шешімін, жаңа шешім болғанда сахнаның көркемдік бейнесін, декорацияны былай тура мағынасында айтқанда табылмай жатады. Кейде сіздің тапқаныңыз режиссердің шешімімен тура келмей жатады. Немесе бір іздеген нәрселеріңіз табылмай жатады, оны тапқан нәрсеңіз одан да ары қарай жақсырақ болса деген ниеттерменен көп ізденеміз. Сол табылғанша жаңағы ұйқыдан да барлық нәрседен де маза кетеді. Әрине, бар уақытын жұмысында өткізетін ер азаматты біздер, яғни нәзік жандылар түсінбей, не отбасы болмаса жұмыс деп шарт қойып та жатамыз. Ал қалтөренің өмірлік серігі, жан-жары оны түсінеді. Суретші отбасы, шығармашылық отбасы, олай дейтін оқысының жары Бесенкүл Әлжанова, біздің театрдың гримші суретшісі. Қарапайым қатардағы көпісі танымайтын емес, республикаға танымал. Себебі 2014 жыл тұңғыш рет театр қайраткерлерінің үлкен еңлік күл деген сыйлығы бар. Сонда алғашқы рет гримші суретші деген номинация тағайындалған кезде бірінші болып осы біздің Бесенкүл апайымыз егер болды. Бұл әрине біздің театрдың жетістігі. Сонда қараңыз, өйткені ол сахнаға шыққан костюмді қалтөреге ойлап тапса, сол костюмді әрі қарай жалғастырып, әрлеп жіберетін бетін сәйкестендіреді. Мен ойлаймын, екі бірдей суретшінің, қос бірдей театр суретшінің бір шаңырақтың астында ғұмыр кешуі, бұл да бір қалтөреғаның шығармашылық шарықтауына үлкен сеп деп ойлаймын. Дем береді, ойына ой қосады деген сияқты. Негізі қалтөреға мынау иман екісі ғой, мынау өзі мұсылмандық салауаттылықты терең бойына сіңірген. Қалтөремен мен 76 жылы оқуға түскен жылы танысқан. Содан 4 жыл художественный колледжді бітірдік, 4 жыл оқып. Содан кейін ол армияға барып келгеннен кейін біз уже тұрмыс құрдық. Содан мен 80 жылы бітірдім, бітіргеннен кейін мені Жетісай музыкалық драма театрына жіберді, Жандарбеков атындағы. Содан кейін бұл армиясын бітіріп келгеннен кейін сонда барып бірге жұмыс істедік. Бір театрда істедік, содан бері әлі бірге жұмыс істеп келе жатырмыз. Онда 2 жыл енді отработка дейтін еді ғой бұрын. Оқуды бітіргеннен кейін сол жаққа направлениені жіберді, и сол жылымызда кітап осы жаққа шақыртумен келдік. Сөйтіп сол жылдан бері, 80 жылдан бері осы театрда біз бірге қызмет атқарып келе жатырмыз. 3 балалы болдық, 2 ұл, 1 қыз тәрбиелеп өсірдік. Досы көп, жауы жоқ қалтөренің бір өкініші бар. Кішкене өкінішім бар, сол балдарменен жаңа тәрбие жөнінде айтатын болсақ, балдарменен былай отырып, шүркелесіп, бір сондай нәрсеге өте уақытым жетпей жатты. Көбінесе ойланып отырам, қазір барам, балдармен мындай әңгіме жүргізсем, былай сөйлесем деп, соған уақыт таппай жатам. Жаңа өзіңізге айтқан нәрсем, 24 сағат бойы жұмыс істеп жатамыз. Кейде үйде сондай ойланып қалам, кейде жолдасым айтады, қайықта отырсың деген нәрселер болып қалады. Себебі ойдың жетегінде кетіп қаламын, немесе басқа нәрселерді ойлап кетемін, немесе үйге жету қиын болады. Демалыс деген жоқ. Театрда жаңағы өнерді сүйсеңіз, сахнада істеп жатқан нәрсені жақсысың деп десеңіз, сағатпен санаспай жұмыс істейсіз. Қалтөренің мінезі маған сай, менің мінезім оған сай дегенде, балдарымызда сондай әкесіне тартқан мінездері несі бәрі сабырлы. Қалтөренің сабырлылық жағы көп басым, сосын түсінушілігі мол, түсінеді, адамгершілігі мол.
Үйде сол бір-біріміздің айтқанымызға еш уақытта қарсы келген емеспіз. Біріміздің айтқанымызды біріміз істеп отырамыз. Мынау сенің тірлігің, мынау менің тірлігім деп бөлген емеспіз екеумізде, бірақ жұмысты да тастаған емеспіз. Үш балалы болсақ та, сол баланың бабын жасап, қамын жасап, үй жұмысты атқарып жүрдік. Соның нәтижесі мінекей қалтыры мәдениет қайраткері, мен мәдениет саласының үздігі атандым. Аузын ашса жүрегі көрінетін ақ көңіл қалтөре атақ пен даңққа қызықпайды. Атақ деген нәрсе енді ол менде жоқ емес, бар. Бірақ оған қызыққан емеспін, ол атақты қуған емеспін. Егер қусам, қазір одан да жоғары атақтар алып жатар ма едім, бірақ маған оның қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұл кісі былтырғы жылы 2015-2016 жылдың арасында бір жыл директор болды театрға. Театрға директор болып ұжым қалап бұл кісіні тағайындатқызды. Бір жылдан кейін өзі арыз беріп жұмыстан шығып кетті. Себебі бұл кісі шығармашылықты көп сүйетті. Директор болғаннан кейін театрдың ауы мен бауы деген сияқты енесі мен түймесі сондай жауап кетті. Мына Тауқымет басып кетті дағы шығармашылық. Соның өзінде сол бір жыл бойғы қойылған қойылымдарын, Абылай ханның арманы, тозақ, шеңбері, желісіне қанша қойылым болса, сонша қойылымы шығармашылық шешімін де жасап, сахналық шешімін де жасап үлгеріп жүр. Және директорлық қызметті атқарды. Ол кісінің кезінде біздің театрымыз бір дүр сілкінді. Шығармашылық Қуандық қалтөраға директор еткен кезде Қуандық Қасымов ағамыз көркемдік жетекшілік келді. Екі бірдей шығармашылық көзқарас бір нүктеге кеп түйісу арқылы, екеуінің арасында шығармашылық үндестіктің пайда болуы арқылы Шанин театрына бір сілкініс болды. Шығармашылық әдемі дүмпу болды. Жер бесікке кіргенше адами қасиетімді сақтап ғұмыр кешсем жеткілікті дейтін суретші қалтөре. Шәкірт тәрбиелеген ұстаз қалтөре. Қалтөреге суретшілер бір керемет, ішіндегі керемет кісілердің бірі деп айтуға да болады. Мықты мұғалім, ұстаз, үйде әкем тәрбие берсе жұмыста қалтөреге тәрбие береді. Айтады, көбінесе айтады, іздену керек, көп еңбек ету керек. Өте көп еңбек ету керек, өзі қатты көп еңбектенеді. Сол еңбектің арқасында келетін жемісі бар еді. Адамның ең жақсы қасиеті өз басының соры. Қалтөре мінезінің ашықтығынан, көңілінде иненің жасуындай арамдығының болмағандығынан көп таяқ та жеген. Десе де ол өзгермеді, өзгергісі келмейді де. Уақытпен санаспай еңбек ететін қалтөре. Қоюшы суретшілердің басқа суретшілерден айырмашылығы, біздің суреттеріміз образ бейнелердің сахнада көрінісі. Біздің жасаған суреттеріміздің эскиздері қойылымның өн бойында ойнайды. Олар әртіс сияқты дейді. Мынау жұмыс басталғанша ойлап тапқан нәрсеңіз кейде іске жарамай қалатын кездер де болады. Себебі ондай нәрсе базардан таппаймыз. Базардағы бар нәрсеге сол нәрсені бірін-біріне үйлестіруге тырысамыз. Матаны таңдауға да өзіңіз барасыз ба? Иә, матаны таңдауға да барамын. Себебі ойлап тапқан мен сызған мен одан кейін сол матанды жаңа айтамын ғой, мысалға мен егер базарда бұл маталар болса, мен осы жерде отырар, мына матаны алып келе салдым. Барған кезде ол мата табылмайды, сол матаның орнын алмастыратын, немесе соған жарайтын нәрселерді мен өзім бірге жүріп, тігіншілермен бірге таңдасам. Жұмысына жан тәнімен берілген қалтөре сахналық бейнесін ақыры тауып, енді оны іске асыру барысында кесе көлденең кездесетін, ақша дейтін кедергіні де жеңеді, тапқырлығы мен іскерлігінің арқасында. Шығармашылығынан бөлік, есепші болып кететінде сол ақшаны жеткізуге тырысып, кейде өзіңізге зияныңызға қарайды жұмыс істейсіз. Себебі ақшаңыз жетпегеннен кейін амал жоқ, жететін нәрсені алуға тырысасыз. Кейде қуанып жатасыз, бір арзан нәрсеге бір әдемі нәрсеге кездесіп жатады, ондай да болып жатады. Құрметті театр сүйер қауым, Жұмат Шанин атындағы Академиялық қазақ драма театры сіздерге тағы бір жаңа спектакльдерін ұсынғалы отыр екен. Қалтөре аға байқаусызда бұл құпияны ашып қойды бізге. Қазір бүгінгі таңдағы біздің істеп жатқан Ромео мен Джульеттамызды бүкіл театр тұрпасы қатысып, бұл 40-тан астам артистер, оның бәріне тігіледі. Кей кейіпкерлеріміз бар, ішінде екі костюм, үш костюм киетін бар. Сонда есептеңіз 41-56 костюм тігеміз. Оның бәріне тігіп шығу үшін көптеген уақыт кетеді. Уақыт жетпегендіктен бізде кейде демалыс жексенбі күндер, сенбі күндерді мына кісілерді жұмысқа шығарамыз.
кейде бұл кісілер осы жерде қонып та жатып түнімен істейді. Себебі премьерамыз белгіленіп қойған, артқа шегінетін жер жоқ, әртістер кейін киіп шығу керек, сондықтан бұл кісілер түнімен қалып осында қона жатып істейтін кездері де болады. Әу бастағы арманы кіндік қаны тамған жерінің табиғатын мөлдіретіп сурет арқылы беруді ойлаған қалтөре міне араға жылдар салып сурет өнерінің нағыз нар тұлғасына айналды. Мақтан тұтады елінің таулары. Асылында биік таулардың ұлы да биік болуы керек те шығар.